Облыс әкімі Ғали Есқалиев жұмыс сапарымен Ақжайық ауданына барды. Ақжол ауылдық округі тұрғындарымен кездескен өңір басшысы Базартөбе ауылындағы білім ордасының күрделі жөнделуі барысын көріп, Әлбішін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. Тақырыпты Ақпулат Мұстажабұлы толықтырсын. Ақжол ауылдық округіне Әлбішін, Бетлеу, Тінәлі және Қабыл елді мекендер кіреді. Халқының саны 2024. Аталған ауылдарда бірқатар жұмыстар атқарылған, бірақ әлі де шешімін күткен мәселелер бар. Тұрғындар техникалық су тартылып, ауылдарға кіреберіс жолдар жөнделсе дейді. Сонымен қатар әбден тозығы жеткен электр желілерін жаңғырту, жаңа мектеп салу, таза ауыз су жүргізу, жайылымның тарлығы ауылдағы ағайынды алаңдатады. Сол балалар мен сындарын ауыстыруға көмектессеңіз, светіміз жиі сөнеді, енді жел болады. Қыстың күнінде соған енді ауылдың тұрғындар атынан сізге сондай ұсыныс. Балалар ойын алаңдары, ауданға қатынайтын қоғамдық көлік, қоқыс полигоны, бұралқы иттерге қатысты мәселе ауылдықтардың негізгі сауалдары осы. 45 елді мекеннің бүгінгі күнге 23-іне салдық. Биыл тағы да 2 ауылға салып жатырмыз. Соның ішінде сіздің ауылда бар, отделеңіз Қабылда. Иә, сосын тағы бір ауылға салып жатырмыз. Келесі жыл жалпы Сайқұдықпен сізге жоспарлап жатырмыз. Осын салуға келесі жыл. Спорт площадкасына, Тінәліге. Ол да бюджетке байланысты, жаңа бұрында деген бір площадкамыз жаңа айттық қой, 11-12 миллионға салып жүрсек, бір площадкамыз қазір деген 20 миллионнан асып кетті, бір площадкамыз құны. Ауылдағы ағайынмен кездесіп, халықты толғандыратын мәселелерді шешу жолдарын бірлесіп кеңесу менің келген басты міндетім дейді облыс әкімі. Ауыл алтын бесік, сондықтан туған жердің көркеюі мен елдің ертеңіне жергілікті азаматтарда үлес қосу керек. Шаруа қожалықтардың басшылары жақсы көмектесіп жатыр. Аудан өміріне қолдау көрсетіп, тек қана өзім шаруам емес, жалпы ахуалды ұстап тұру үшін көмектесіп жатыр. Сол үшін осында отырған кәсіпкерлерге бәріне алғысымды айтамын. Әр ауылда, әр ауданда осындай мықты кәсіпкерлер болса, онда ауылдарымыз, аудандарымыз тыныш болады да, жақсы болашаққа дамуға мүмкіндік алады да. Облыс аудан әкімдері, басқарма басшылары кездесуден соң округ тұрғындарын жеке сұрақтар бойынша да қабылдады. Сауалдарға тиісті жауаптар берілді. Базартөбе ауылында 200-ге тарта шәкірт бар. 1976-шы салынған мектеп күрделі жөндеуге жабылған. Оқушылар уақытша мектеп жанындағы жатақхана ғимаратына дәріс алуда. Келеңсіздіктерде жоқ емес. Білім ордасын жаңғырту жұмыстарының аяқталуын ауылдықтар асыға күтуде. Оқушыларға өте тарлық етеді сыныптардың іші және ондағы қосымша кабинеттердің жоқтығы, балаларға қосымша сабақтармен дайындалуға және ыстық тамақпен қамтылуы, ода жаңа кедергі салып отыр оқушылардың білім алуына. Осындай жаңа кемшіліктеріміз бар, бірақ онда тек уақытша ғана деп түсінеміз. Алда уақытта тезірек мына күрделі жөндеуден мектебіміз өтіп, баламыз жарқын, жарық, кейін мектепте оқыса деген тілек білдіреміз. Облыс әкімі жөндеуге жабылған мектептегі құрылыстың қарқынын көрді. Тапсырыс беруші аудандық білім бөлімі. Қабырғасы мен төбесі ғана қалып, қалғаны толық ауыстырылуда. Мектепті қайта іске қосу мерзімі осы жылдың 1990 айы. Мердігер белгіленген уақытта нысанды тапсырамын дейді. Ғали Есқалиев күрделі жөндеу жұмыстары уақытылы аяқталуға тиіс екендігін ескертті. Октябрь айында сырттағы жұмысын бәрін бітіріп беремін. Декабрьге дейін ішін бітіреді. Бізге сұрақтарың бар ма? Жоқ, сұрақтар жоқ ешқандай. Сен онда өзің айттың, кем дегенде графикқа сәйкес жасауың керек, одан ертерек тапсырсаң, онда если подведешь, онда сот, если недобросовестно. Әлбішін жауапкершіліктегі серіктестігі аудандағы іргелі шаруашылықтардың бірі. Мал басын асылдандыру жұмыстары жолға қойылған. Мемлекеттің қолдауы нәтижесінде ісі алға басқан серіктестік мал және жаңа техникалар сатып алған. Қазір бұл жерде осы санаттағы 700-ге тарта зеңгі баба тұқымы бар. Бірнеше адам осы жерде тұрақты еңбек етуде. Олар аталған шаруашылықта 6-25, соңы 6 жыл қызмет жасап келеді. Орал агро жауапкершіліктегі серіктестігімен келісімшартқа отырып, биыл 250 гектар жерді жыртып жатырмыз. Көктемге егіс алқапқа дайындалып жатырмыз. Көктемде деген бұйырса 250 гектарға 150 гектарына көп жылдық шөптер егеміз және 100 гектарға судан шөптеуге дайындық жүргізіліп жатыр. Серіктестікке тиесілі 14300 гектар жер телімінің басым бөлігі жайылымға арналған шабындық жерде бар. Бірақ судың тапшылығы сезіледі. Кезіндегі каналдар қараусыз қалған, түбі таяздаған, сондықтан су түспейді.
егер бұл арналар қалыпқа келтірілсе, Ақжол ауылдық округінде мал баққан өзге де қожалықтарға тиімді болары сөзсіз. Ақжайық ауданында атқарылып жатырған жұмыстарға оң бағасын берген өңір басшысы, басты міндет мемлекет басшысының тапсырмаларын жүзеге асыру, сол арқылы облыс тұрғындарының әлеуетін арттыру деді. Биылдан бастап кірісіватыр, мал азығын екісі келеді 300 гектарға. Ол жақсы үдеріс. Өткені 3 жыл бұрын ешкім мұнда мал азығын өсірумен айналысқан жоқ. Ең үлкен мәселе, мына жігіттердің айтып отқаны, ол су. Қазір мұнда Қазсушардың филиалының директоры жүр, сонымен келістік. Сонда біздің ана жайылым жерлердің тапшылығы мәселесі азаяды. Және оларға да әрине біздің кәсіпкерлерге қолайлы болады. Қолдың астында мал азығы болса. Жалпы ауданына жақсы баға беремін, жақсы қарқынмен келе жатыр. Ақболат Мұстажабұлы, Талғат Мұратбаев, Аида Сағидолла, Ақжайық жаңалықтары.